Сәлем, достар! Менің есім Айдана, ал бұл біздің команда. Мархаба, Диана. Және өздеріңіз білетіндей, біз өзіміздің волонтерлық жұмыстарымызды аяқтап болдық. Ал енді біз қаражатқа жиналған ақшамызды Сертенкүл апамыздың үйіне апардық. Айтпақшыдай, достар! Бізге бірнеше адам волонтерлыққа жетіспей жатыр. Егер сіздер қатысам десеңіздер, мынау көрсетілген номерге хабарласыңыздар. Чао! Қош, әйгерім, болды! Өзің ба басау, Лаура? Оф, қыздар, серьезно, қайдашы мен бұл жылыға? Айгер, мұнан жауабы қандай болады? Мұнау, мүнде бұлай. Не болды, Лаура? Қас келем, қыздар. Привет, мам. Қалайсың, қызым? Барлығы жақсы ма? Жақсы. Сен жан қайсың? Жақсы, бұл өзіңіз қалайсыз. Жақсы. Каринаны да шақырып едім. Бірақ ол... Серік сені сағынды. Сені көргісі келгендіктен алып келдім. Біздің Сикош кеше музыка жарысынан бірінші орын алды. Я, молодец. Өзің қалайсың, қызым? Жақсы дедім бай. Лаура, маған ренжігенімді қойшы. Менің халім қазір онсыз да қиын. Білем. Әпке үйгенінге келмейсіз? Мен оқуым керек, білем алу керек. Көрсіп тұрамыз, я сосын? Иә. Үйге келсеңші, Серікті де көріп тұратын едім. Көреміз ұжа. Қазір қыздар! Жақсы маң пақа. Мамашқанды көрім сен, келіп тұр қойсан, іздейтін уақыты бар екен ғой, ә? Карина, кетші. Сен өкіні отқан шығар. Карина, болдық қойсайшы, Лаураға жаман тиеді деп ойламайсың ба? Карина, тағы да осы айтсам бар ғой. Не істейсің ал, не? Лаура! Жаз келем, әйгерім. Жүре керсем, сәл. Мен білмейм. Лаура, не жейсің? А, жоқ, мен ештеңке жемеймін. Қарным тоқ болып тұр. Ойланып көп, мен өзім төлеп жатырмын ғой. Алсаңшы айтсын, Лаура. Жарайды, онда бір пирожки алсаңшы. Жақсы, бір пирожки бере салсаң, мен ішші. Кеттік, отырайық. Кеттік. Бұл жыл бізге басты ауырды, иә. Шыға кеттім. Короче, қыздар. Мен жақында келес антуған күніме күшті бір план жасаған келдім. Аха, не істейміз, соны айтшы? Мен мамам мен папам бір ресторанды жасып келмекші. Сол жаққа ең жақын достарымды шақырып, дискотека фуршет жасағым келдім. Тағы? Тағы не болады? Айтпақшыдай мен өкінге саған ерекше бір подарқы дайындап қойдым. Лаура, біз мұнда жансай антуған күн туралы құдасып отырмыз. Аха, сосын? Қаз, келім қызар. Тағы не болады арқадай айтыңыз? Айдана, Лана, мұна жақ қол. Лана, мұна жақ қол. Мархаба, бізге бір қыз келіп тұр. Бара жатып. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен волонтерлық жұмысқа келген едім. Адамдарға көмектескім келеді. Әрине, келіңіз. Өзіңіз туралы айтып бере аласыз ба? Немен айналысасыз, қайда оқисыз, мүмкін жұмыс істейсіз? Жоқ, мен жұмыс істемеймін. Мен небәрі 8-ші сыныпта оқимын. Және де қиналып жүрген адамдарға көмектескім келеді. Сіз мына жақында саған ғана берілгенін келіп тұрсыз ғой, иә? Иә. Ау, анда бір қыз келіп тұр, танысып сөйлесіп қайтасың ба? Иә, жарайды.
Біз мына көрсетілген Айдос атты балаға қаланың еміне 2 миллион теңгеге волонтерлық жұмысты бастамақшымыз. Басынан айтып қояйын, біз ешкімге ақша төлемейміз. Бұл әр адамның өзінің жұмысы. Жұмысты ертеңнен бастаймыз, топқа бөлініп қаланы аралап шығамыз. Барлығы дұрыс болса, сізді командаға алуға дайынбыз. Мен дайынмын. Мен толтырамыз. Лаура, бүгін мектептен не алып келіп тұрсың? Кеш, Карина. Не істейсің, ал? Не істейсің? Карина, не болды саған? Болды, қойсайш. Лаура, сен Каринаны білесің ғой, оның сәл ауыратын әдеті бар. Оған қатты мән бере бермеш, өзім оған қарайлап жүремін. Жүремін? Сонда Балжан сен мені ауру деген келіп тұр ма? Жүрші. Лаура, не болса да сендер ағайынсың да, біз бүгімізге әпкелі сүңілі болу керекпіз. Балжан, мен бұл жайлы миллион рет естідім, және білем. Мен әпкеден өте қатты шаршап кеттім. Маған бізге бірден ағыл берші. Білемін, білемін. Уайымдамаш, бірақ бір амалын табамыз. Ей, есінде ма, біз балалар үйінде бірге ойнап өскеніміз. Қазір Құдайға шүкір жататын жеріміз бар. Мен бірдене қылып ақша тауып жүрмін. Сендер алдымен мектепті бітіріп алыңдар, содан кейін маған көмектесерсіңдер. Мақұл? Мына жатақханадан ауысу керек сияқты, адамдар ұнамай жүр. Мам, мынау күшті ме әлде, мынау ма? Мам! Мам! Мынау күшті ме әлде, мынау ма? Мынау да күшті. Мам, сен неге жылап отырсың? Үлкендер кейде өз-өзімен жылай береді. Мама, жыламаш. Айнұр, мен дәлелерді әкелдім. Анализдерің қалдың ба? Е, папа, біз бүгін докторға бардық. Доктор барлығы жақсы деді, бірақ мама өзімен жылап отыр. Бес миллион. Лаура, кешегі үшін кешірш. Мені білесің ғой, кейде өз-өзімді танымай кететінімді. Просто маманы қалай жақсы көретінімді білесің ғой. Мені мама ауру деп санағанда кейде өзімді іште біртүрлі сезінемін. Содан екеуміз бірге жетімдер үйіне кеттік. Жо-жоқ, олай айтпа, Карина. Естідің бе? Олай айтпа. Мақұл, бәрібір кешірші мені. Өзің сабаққа барасың ба? Жоқ, мен бір шаруам бар жатқан едім. Жолың болсын онда. Баба, тоқташ, жолың ақшам бар ма? Тұрақтан бар. Рахмет. Несінде бармаймын ба? Лаура, осындай жағдай болып отыр. Сен Айдостың үйіне барып, қал жағдайын біліп, отыра тұр. Ал волонтерлікпен біз өзіміз айналыса тұрамыз. Мен ол үйдің адресі, біз ол жерге сен баратындығыңды айтып қойдық. Мен ол жерге достармен барсам бола ма? Лаура, сен неге бізге волонтерлікпен айналысып жүргенді айтпағансың? Туа, айгерім айтты ғой, кеше ғана жұмысқа орналасын деп. Осы үй болу керек. Айдос, балам саған достарың келіп тұр. Сәлем, Айдос. Сәлем, Айдос. Біз саған көптімен тамақтырап келдік. Рахмет, рахмет. Маған осында қиын сәтте қолда көрсетіп келіп отқандарыңызға рахмет. Қоя бер, Айдос, бізден де басқа адамдар келген болар? Жоқ. Маған мама ешкімді кіргізуге рұқсат бермей жүрді. Ал сіздерге рұқсат берді. Айтпақшыдай, сіздер менімен бірге ойнай аласыздар ма? Жүріңіздерші.
Айдос есімді баланың еміне. Рахмет. Айдос есімді жігіттің еміне көмектесіп жерекші, достар. Айдос есімді жігіттің ауру сырқатына көмек берекші. Қане, достар. Рахмет. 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 Айдос есімді жігіттің сырқатына көмек берекші. Айдос есімді жігітке көмек берекші. Қане, достар. Рахмет. Айдос есімді жігіттің ауру сырқатына көмектесекші. Алсаншы, деймін. Қайтар ақшаны. Қайтар салынған ақшаны біз сізге бере алмаймыз, кешіріңіз. Неге алып бере алмайсыңдар? Неге алып бере алмайсыңдар? Бірдеңе қылып алып беріңдер ақшаны. Карина, болды қойсайшы. Бұл ақша қайырымдылыққа арналған. Біз оны ала алмаймыз, түсінесің бе? Балжан, біз жетімдер үйінде болғанда осылай бізге жан ашып ақша жинады ма? Карина, бізге де адамдар көмектескен. Қаншама заттар, қаншама киімдер алынған бізге, есіңде ме? Иә, достар, кешіріңдерші мені. Мен шын әдістеген жоқпын. Қазір мен де ақша саламын. Рахмет, рахмет, қабыл болсын. Берген ақшаны жақсы ниетпен беру керек. Рахмет, рахмет. Рамира болса, оған сенің қолыңнан ештеңе келмейді де, Тимара оны жеп қояды. Бітті ма, Айдос? Иә, сонымен бітеді. Айдос, ертегің керемет екен, бірақ неге сенің мазаң түсіп кетті? Жай, ауруым есіме түссе, осыны шығып болып қалады. Эй, Айдос досым, барлығың жақсы болады. Сен әлі аяғына тұрып кетесің. Біз саған тілектеспіз. Айтпақшы дой, сендер менімен ерте паркте кездесе аласыңдар ма? Әрине. Ойла, балам. Все ғой. Кетші. Тоңбадың ба? Жоқ. Мама, анау жаққа барайық. Серік, тыңдашы, саған бір нәрсе айтуым керек. Балам, кел отыр. Келе ғой, отыра ғой. Саған айтатын бір әңгімем бар. Тыңдашы. Мама, қорқытпаш адамды. Жаным, о, қорқатын ештеңе жоқ. Балам, біз сенің әпкелерің Карина мен Лауыраны өте қатты жақсы көреміз. Олардың қолдары тие бермейді. Бірақ күндердің бір күні олардың бізге оралатынына сенемін. Олар оралған сәтте сен мынаны есіңнен шығарма. Олар қандай болса да, сенің әпкелерің, сендердің қандарың бір, сендер бір-біріңе көмектесулерің керек. Осына жадыңда сақта, жарай ма? Иә, мама, ал сен ол күні қайда боласың? Сен неге ол күні үнемі құдалыққа кетіп бала бересің ба? Жоқ, ол күні әрине мамаң біздің жанымызда болады. Просто сен мамаңды білесің ғой. Ол солай қорқытып сөйлей береді. Жарайды, мама, пал, оннан мен ана жаққа бар келейінші. Бара ғой. Бара ғой. Ойнай ғой. Байқап жүр. Ал бойы, жүршен. Айнұр. Мен 3 миллионды таптым. Енді 2 миллион жетіспейді. Ал қалғанының бәрі тек бір Алланың қолында. Шүкір, қалғаны бәрі бір Алланың болды. Операцияға 2 күн қалды. Осы уақыттың ішінде ештеңе бола қоймас деп үміттенем. Лаура мен Каринаны жаныңа шақырсайшы. Самат, қойшы, олардың келмейтінін білем ғой. Өйткенше, операцияға дейін мен Серікті алып қыздарға өзім барып келейін. Сол дұрыс болады. Жарайды. Сөйтейік. Келіндер ма? Иә. Менде сендерге жақсы жаңалығым бар. Айдосқа арналған ақша толықтай жиналып қалды. Енді әбетке дейін отчеттарды тапсырып болсақ, кешке қарай Айдостың анасына ақшаны апарып береміз. Жақсы, жақсы, жақсы. Лаура, сен бүгін Айдосмен бірге қыдырып қайтасың ба? Иә, әрине, барамыз ғой. Иә. Жоқ, қыздар, Айдос Лаурамен жеке сөйлескісі келіп отыр екен. Жақсы. Ал сіздер бізге көмектесе аласыңдар ма? Иә, әрине. Жарайды, Лаура, жолыққанша. Бүгін кешкісінің туған күні ұмытпа. Немен көмектесу керек? Мына документтерді жазып, ауа райы күшіп тұр, иә? Иә. Лаура, сенен бірдеңе сұрасам болады ма? Иә, иә, әрине. Сен осы волонтерлықпен неге айналысып жүрсің? Адамдарға көмектескім келеді сол себептен. Жоқ, мен сұрайын дегенім.
менің қаншама достарым болған. Бірақ олардың кездерінде өтірік сезім болды. Ал сенде шынайық бар. Айтшы, сен өміріне қиын уақытты бастан өткердің бе? Ол Алла Тағаланың сынағы. Оған төзімен қарау керек. Жоқ. Менің айтайын дегенім, сен өмірінде қиын уақытты бастан кешірген сияқтысың. Мен бөлісе аласың ба? Мен қарапайым отбасыда дүниеге келдім. Менің алдымда Карина деген әпкем бар. Анам Карина әпкеге жүкті кезінде бір ауруға шалдыққан еді. Сол кезде әпкем туған кезде психикалық аурумен туылды. Әкем менің дүниеге келгенімді қаламады. Өткені, мені Карина әпкем сияқты дүниеге келетсе көреді. Әкем ол баланы дүниеге келгенін қалады. Анам Карина әпкеге аборт жасауды шамасы келді. Және де бірнеше жылдардан кейін інім Серік дүниеге келді. Әкем біздің үйде тұрғанымызды қаламады. Міне, сол себептен бізді жетімдер үйіне жіберді. Лаура, көңіліне ортақпын. Мен сені түсіндім. Ал анаң қазір қайда? Өзінің сырласымен және де інімен бірге өмір сүріп жатыр. Ал Карина екеулері неге аналарына оралмайсыңдар? Карина әпкем бірдеңе білдіріп қоя ма деп қорқам. Оның үстіне не деп айтам? Ал өгей әкелерім сендерге қарсы емес пе? Жоқ, қарсы емес. Просто шешім қабылдай алмай жүрмін. Лаура, мені тыңдашы. Сен анаңа оралуың қажетсің. Анаң сені қатты жақсы көреді. Өзің айттың емес пе? Бұның барлығы де Құдайдан келген сынақ деп. Иә. Лаура, мен операцияма жинап жатқан ақшаны өзіңнің анаңа немесе жақындарына жұмсарсың. Мен соңғы кездегі анализімді докторлар жақсы деп айту үстінде. Жоқ, менің анамның жағдайы өте жақсы. Және де менің де жағдайым жаман емес. Айдос, ондеше кеттік. Кеттік. Кешірші, осы жерде Карина мен Лаура бар еді. Шақырып бересің. Әпкесі олардың анасыз ба? Иә. Карина әлі оқудан келген жоқ, ал Лаура болса кешке келем деген. Хабарласайын ба? Жоқ, келеміз. Рахмет. Мама, біздің әпкелер осы жақта тұрады дейді. Неге осы жақта тұрады? Ал егер де бір қалада тұратын болса. Ол жағын кейін айтып беремін, жарай ма? Отырып әпкелерімді күтейік. Ақша енді жиналып қалды. Енді кезден апарып салу керек. Айдасын жабамыз. Иә, айдасына келгенбіз. Әй, жақсы болып қойыңыз. Ол не дегенім? Алло? Лаура, Айдосқа жиналған ақша толықтай жиналып болды. Отчет документтері де реттеліп болды. О, бұл күшті емес пе? Бір өтінішім болып тұр. Айдана мен Диана бос емес болып тұр. Ал мен офиста қалуым керекпін. Өзің алып кете аласың ба? А, жарайды. Онда мен Жансая мен Айгерімге айтып көрейін. А, ой, олар бүгін туған күнде екен ғой. Лаура, не хабар? Жарайды, мен қазір барамын. Жақсы. Айдос, сен операцияна арналған ақша барлығы жиналды. Рахмет саған, Лаура, барлығы үшін. Лаура, біз бүгін операцияны түнде жасайтын болдық. Сен барлық жиналған ақшаны алып кел, жарай ма? Жарайды, жақсы, сау бол, Айдос. Рахмет саған, Лаура, барлығы үшін, сау бол. Лаура, мынаның ішінде 2 миллион ақша. Барлығы түгел. Жеткеннен кейін хабарлас. Жақсы, уайымдамаңыз. Mama!
Карина, бер тез маған! Сен білесің бе, олар біздің ақшамызды ұрлады. Балжан екеуміздің, бұл жерде Балжан екеуміздің ақшамыз бар. Әткер сұлқаны! Бақсыпа, қайрымдырық қарналған ақша қой. Кешірші мені, мен шын әдей жасаған жоқпын. Лаура, өтініш, кешірші мені. Мен шын әдей жасаған жоқпын. Сен білесің ғой, өзім қоу жүретінді. Алло? Не? Бұл қайталанбас елес. Бірде ащы, бірде тәтті. Бар адамдарымызды, бар дүниемізді бағалайық, достар. Жақындарыңызды құшақтап алыңыздар. Оларды жібермеңіздер. Әрбір минутты, уақытты бағалай біліңіздер. Әйтпесе тым кеш болып қалатын болады. Барлығы тек Құдайдың қалауымен. Біз жай ғана осы іске куәгерміз. Thank you.